Қазақстанның әрбір жеткен жетістігі мен бағындырған белестерін түрік елі қашанда қолдайды. Бауырлас ел қысқа уақыттың ішінде әлемдегі озық мемлекеттердің қатарына кіретініне сеніміміз мол. Түркияның Ниде қаласында өткен Қазақ-түрік конференциясында ел президентінің бас кеңесшісі Мұстафа Исен осылай деді. Түрік мемлекетіндегі елшілігіміз ұйытқы болған жиын барысында бауырлас мемлекеттердің бүгіні мен ертеңі, Қазақстанның түркі дүниесіндегі рөлі сияқты бірқатар мәселелер қызу талқыланды. Тақырыпты әрі қарай осы елдегі меншік тілшіміз Бақшан Омар жалғастырсын. Бұл жиынға Түркия президентінің бас кеңесшісі Мұстафа Исен Анкарадан арнайы келді. Қысқа уақытта әлемді мойындатқан бауырлас қазақ елінде мемлекетке құрметі ерекше дейді ол. Әсіресе қуатты экономика құрып, елді көк көрлеткен Нұрсұлтан Назарбаевтай басшыны түркі дүниесінің жастары үлгі тұтуы тиіс. Осылайша Ниде университетінің жастарына әйгілі саясаткер дәріс оқып, елімізді жан-жақты танытты. Біз осы сияқты жиындарды көп ұйымдастырып, алдымен жастарымызға тарихымызды түсіндіруіміз қажет. Нұрсұлтан Назарбаевты айтылғанын олар жақсы білулері тиіс. Себебі қазақ басшысы тек өз елінде емес, әлемдегі бейбітшіліктің қалыптасуына зор үлес қосты. Осы тұрғыда мен президенттеріңіздің әлемдік және дәстүрлі діндер съезін өткізу туралы шешімін ерекше атап өткім келеді. Бұл біздің аймағымыздағы тыныштықтың берік болуына үлкен үлес қосады. Конференцияда сондай-ақ елімізде кең көлемде тойланатын Қазақ хандығының 550 жылдығы мен Қазақстан халқы ассамблеясы жылы жайында да сөз қозғалды. Елші Жансейіт Түймебаев жиылған қауымға бұл шаралардың маңыз туралы айта келе, еліміздің болашақ жоспар жайында да мол мағлұмат берді. Қазақстан бүгінгі күні әлемге көп ғасырлық дәстүрін сақтаған бірден бір мемлекет ретінде танымал. Бауырлас елдің тәуелсіздік алғаннан бастап осы күнге дейінгі жетістіктерін біз жақсы білеміз. Бүгін студенттерімізге қазақ елі туралы көп мәлімет берілді. Оларды көкейде жүрген сауалдарын қойып, мардымды жауаптар алды. Жиыннан соң түркиялық ғалымдар мен саясаткерлер бас қосып, Нұрсұлтан Назарбаевтың Нұрлы жол бағдарламасы аясында пікір алмасты. Барлығы да бірауыздан президент жоспарын қолдап, бағдарламаның болашаққа жарқын жол бастайтынына сенім білдірді. Бақытжан Омар, Нұралы Ген, Түркияның Ниде қаласынан.